Сәлеметсіңдер ме? Мен 5-ші сынып оқушысы Сатыбаев Ескендір. Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған челленджге қосыламын. Ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тіреуің өмірің алдыңда. Оған қайғы жесеңіз, өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой. Бес асыл іс көрсеңіз. Бұл шығармада Абай ұрпақтарына жақсы адам болу үшін қасиеттерін ашады. Соның ішінде адамның бес дұшпаны мен адамның бес асыл қасиеттерін көрсетеді.